маусым екінде шу астана қаласына шығып бара жатырмыз. Жерде енді мына Бердібек қанатамыздың басына келіп тұрмыз, зиратына. Халыққа да бір түсінікті болсын. Бердібек қанатамыз жалпы кезінде Шыңғысхан бабамызбен бірге соғысқан деген бір дерек бар. Бірақ енді оның қаншалықты рас өтірігін енді мына қазір кім айтып берер? Нұрғисаға айтарымыз. Негізі осы жердегі бес атаның қазіргі таңдағы ең үлкені Бердібек қанатамыз. Бірінші керуен осында келіп тоқтау керек. Қазір мына Уәлиханның бірден қанша деген ата жолында біраз жүрді ғой, соны айтқанында дұрыс болды. Бұл жерде енді Бердібек қанатаның басында мына қобыздың үні бар, үлкен қобыздың. Жалпы қобыздың үні сендердің зікіртің үш үншін бар. Сол үшіннің мына жуан дауысты үн осы жерден шығады. Бұл не? Жерден шығатын тербеліс. Біз сонымен жүректеріміз қуаттанады. Бұл жерден енді кейінде мына қырған деген кезде қыстың мына қар келеді, мына жер су болады, бір ыңғайсыздар, көлік келмейді. Бірақ осы жерден енді құдық ашылады деген аянмен көрсетті. Осы жерде бір ақшыл түсті су шығады да, мына есі ауысқан сондайларды әйтеуір осы түсіріп алып жатыр екен. Осы жерден ашылады. Бірақ бұны енді осы жерден құдық ашылу үшін біз осы Астанадан маңдағы ең болмаса 10% мына ордалар бірігу керек қызмет жасауға. Халық ертең осы ағылатын болады. Бірақ оған енді қазір біздің ел билік 59 миллиард ақша аударып, сол ақшаның қазір бір тиынды осындай біздің ең болса зираттауға мүмкіндік жасайтын, ең болса осындай зираттарды қоршайтын, ең болса мына халыққа осы жерден келіп дәрет алатындай бір қаншама жолдан келеді, бірде бірінен жоқ. Ертең шетелден бәрін ағыла бастаған кезде мына біздің осы рухани бейнеміздің өлі риза болмай тірі баймайды деген сипатымыз осы. Міне осыдан кейін біз қалай біз көшеге шығып жастарымыз төбелесіп кетпейді, осыдан кейін біз қалай осындай біз әділдік іздейміз? Әділдікті бірінші біз өзімізден іздеуіміз керек. Біз ата аналарымызды қалай сыйлауымыз керек? Біз қазақ екенімізді дәлелдеуіміз керек. Ол қазақ бірінші не өлісін сыйлаған, өлі риза болмай тірі баймайды. Мінекей біздің жағдайымыз осы. Бұл осы, бұны енді тек жалғыз Нұрсұлтаннан көре беруге болмайды. Бұл Нұрсұлтан емес, оны соған қызмет жасаған оған бәріміз. Міне әсіресе ата жолының осындай құдіретін әлемге танытатын қасиетін осындай бабаларымыздың біздің жердің астынан шығып жатқан Алланың берген сыйын біз әлемге көрсетпек түгі халық құрып біз өзіміз ала алмадық. Мінекей енді соның енді бастамасы басталды. Бердібек қанаты туралы Нұрғиса айтып берсін тарихын. Ассалаумағалейкум жамағат, армысыздар. Бүгін мына біздің бәріміз осы Бердібек бабамыздың басына жетіп келдік. Бердібек бабамыз негізі Шыңғыс ханның ұрпағы. Бұл Шыңғыс ханның негізі екі жолға бөлінген, бірі ислам жолын таңдаса ұрпақта, бірі жаңғы басқа дінді таңдаған. Негізі енді өздеріңіз білесіздер, ислам жолы үлкен. Енді Бердібек бабамыздың атасы өзбек хан, өзбек ханнан тарайды исламның бетпердесі. Мынау өзбек ханның баласы Жәнібек хан, Жәнібек хан баласы Бердібек хан. Жәнібек хан бабамыз 1356 жылы Тебриз Әзербайжанда осы Бердібек хан бабамыз бірге барып басып алып, Бердібек ханды сонда тақ отырғызып кеткен. Бірақ аяқ астынан 1350 жылы Жәнібек хан бабамыз қайтыс болып, Бердібек хан елге қайтады. Елге қайтып осы Алтын Ордаға келіп, сол жерде Баду ханның жаңғы ұрпақтарымен соғысып 12 баласын өлтіреді. 12 баласын өлтіріп сол жерде таққа отырады. Бұл да Алланың рұқсатымен. Бұл кісінің есімі Мұхаммед болып келеді. Негізі мұсылмандарға қойылған аты. Бұл кісі осында келіп өзінің Алтын Ордада билігін жүргізеді. Сол билікті бұл орыстардың мынау церкві дейді, соның басқарған Алексей деген жаңғы басшысына, мен сендерді жаңғы ақша төлеп даннан босаттым дейді. Бұл кісі сондай әділ болған,
басқа дінге де жақсы қараған. Сол босатқан. Сосын мынау Азов, яғни христианстваны босатқан. Иә, Азов теңізінде мынау Венецияның көпестерінде де ашып берген, жол ашып берген. Көп жақсылық істеген халыққа. Бірақ бұл кісінде астыртын өлтіреді, жаңа билік таласып. Бірақ енді көздеріңіз көріп тұрсыздар, бұның жаңғы зираты тарихқа жазылмаған. Осы жерден ата жол арқылы міне табылды, өздеріңіз көріп тұрсыздар мінекей. Бірақ енді бұл жерде сүйегі жатыр ма? Әлде өзінің мына біз көп жағдайда мына жалынсамыз, қазір жерде қазір барып көрсе мына қаракерей қабынбай жатыр деп белгі қойылды ғой. Мен соны бұл енді ол белгіні алған адамдар бұл бекерден бекер емес. Егер де әруақтар оны қолдамайтын болса, Құдай қаламайтын болса, бұл жерге белгі қабанбай батырға қойдырмас еді да, қойдырмайды шынында. Егер де шынымен Құдай қаламаса қойдырмайды. Егер де сол Құдай қалады ма, енді сондай бір мәніс байланыс бар, туысқандық, мына рухани жүйе деген бар. Ол енді біз әлі ата жолының өзінде әлі біз толық оны жазылған жоқ, ол кітап әлі жазылады. Рухани жүйе сол сондай рухани жүйеменен біз бір өмірге үш рет келеміз, қайталап тұрамыз. Сондықтан енді Бердіқан атам осы жерде келгеннің өзінде бұл жерде жердің мына ойпат деп Құранда айтылған. Ойпат деген ол төмен нәрсе емес, керінше ол биік, яғни осы жерден сәуле нұр тарайды, осы жерден жұлдыздармен байланыс болады, осы жерден жер мен көктің жалғанатын орындар. Осындай жер мен көктің жалғанатын орындар қазақ елінде 360 орны бар. Негізі белгісі бар. Сол 360 дегенде қонға көбейтсең 3600 болады, әрі қарай кете береді ғой. Сол біздің мақсатымыз сол орындарды ашу керек. Сол орындарға келіп халық өзін әркім, мысалы осы жерде қаншамадан келіп отырмыз енді, осы кім біледі? Біз енді ордадан шықтық, мүмкін мынау шопыр, мынау уәли ханның бір несі бар шығар. Әйтеуір құран оқығанда бір адамға сондай жалғанады. Сондықтан мына көппен зираттау дегеннің өзіне мән бар. Біз көпке қосылатын болсақ, біз соған септік жасаймыз бір бірімізге. Арамыздағы біреуге сол осы жерден жалғануға мүмкіндік ашамыз. Яғни біз өзіміз қуат арқылы сосын келесі әулиенің басына барамыз, келесі ол келесі осылай асылай берді. Мына 40 әулие дегеннің өзінде де мәнісі бар. Сонда біз өзіміздің бұрынғы тегімізге жалғаны, Құранда айтқан сендерді мен тектеріңді тану үшін жараттым деген. Ал біздің тегіміз адам атадан бастап жолда бір әйтеуір бір әулеменен, бір хандарменен, бір билерменен бекіп отырады. Және ол тек қана қазақ болу емес, біз бүкіл әлемменен, осы қазақ халқы өз әлеммен жалғанып тұрған халықпыз. Ең биік осы биік. Сондықтан осы жерден біз Құран оқыған кезде осыдан тілектерімізді, осыған дейінгі оқыған намаздарымызды, осының бәрін көлеңкелерімізден кімдікін қаншалық қалады, осы жерде қалдырамыз. Яғни бұл жерден жұлдыздың өзі сәулесі түседі, сол кісі алып кетеді, яғни Алланың алдына жеткізеді, бізге сол жауабы келеді. Міне осыны былай халыққа шамалыда болса бейімдеп түсіндіріп біз үйретуіміз керек. Ал енді Құран оқиық. Келіңіздер. Алладан медет, пайғамбарына түрлерден қолдау беруге нәсіп ете бер. Шайтанжим. Бисмиллахиррахманиррахим. Алхамдулиллахиррахманиррахим. Малики йаумиддин. Ияка на'буду ва ияка настаин. Ихдинас сиратал мустақим. Сыратанна ләңған тағылекем ғалмағылекем ғынан зәлін Алим ләммим Залигал кейтау райба хи худалли муттақиннан нәзина ибна білғайб Уйқымна сүләту ми мұрзакна күнтиқым Вәлназина ибна бима әнзина үләйқым әнзина мин ғаулик وَبِنَّ خَلْقِكُمْ مِنْ كُلِّ غَلَّةٍ غُلِمَ رَبِّكُمْ وَلَيْكَ غَمًا مُقْنِعًا وَنُخْرِجُكُمْ شَغْنًا إِنَّكُمْ لَرَقْمَارِقِينَ اللَّهُ رَبُّ لَيْنَكِنَّ وَاللَّهُ رَبُّ لَيْنَكِنَّ اللَّهُ رَبُّ لَيْنَكِنَّ وَاللَّهُ رَبُّ لَيْنَكِنَّ اللَّهُ رَبُّ لَيْنَكِنَّ وَاللَّهُ رَبُّ لَيْنَكِنَّ اللَّهُ لَا إِلَّا هُوَ وَيُمْ لَدَنْ زَوْقٌ لِلْآنِ وَالْنَمَنَوْمْ لَهُمْ مَا مِنْ مَالِ وَالْنَمَنْ مَنَّ اللَّهِ يَرْوَيْنَا لَابِنِكْ يَلَمَّ غَيْنَيْنِكْ وَمَّا غَلْبَ غُلِيمُ النَّابِيَّيْمْ مِلْمِكُ وَنِيَ وَرْمَيْنَ مَانِ وَنَّنْ وَنَّيْنَا وَنْقِمْ زَغُمَّ وَنَّنْ وَنْمَانِ مَنَّا وَنَا إِنَّا
Субхан рабби икрам гизаттам майзанат салам алхамдулла керамин галим лават куран заватын газет курантандан болган сау бир өзүнгө ашык ушун бана алмата кабана сонда жерин коюн сен булган пайгамбар нишлерине мешен жанаттанын кес мухаммед пайгамбар таумен тасын өзөндөр мусаф жүрүп өтүн хакыяттын да өтүн жын мен жердин кесин сүнөм акыйкаттын кесин акыйкаттын кесин ибрахим сау жакып жүнсондан алтын изи исмаил зүгөн якан көркөм сен кызам зикрлердин кесин кирем шубасын гүзай пайгамбар роман гүзай шумат харуна сен даниял ша смаал фара мухтам нукман шумара мен иран гоем кыртан харат амал сен албар азрет болсун сен баптарын баварсан он азрет сан кулго жакмак сен кызрым мисал тукай сарбай шумбайжан кан бомбайна кадралардын жөнүндө асанынын батасы менен жилеп аткан абылай хан баанын акбарын бир кан атамыздын орун каркбай атамыздын садыбас казын Урманбет бей атамыз, Нияз бей аталарымыз дарыптарынан жәнде бұл тәңіріптен Ләйләк үлі Мұхаммед Расулы бұл фән жоғаны Құрандан дәмет өткен бөткілер бақтарын осы арналы Құран айеттарынан болған сауапты Берді қан атамыздың ұрықтан және берді қан атамыздың бұл фән жоғаны Аталыларын, туған туыз, бауырларын, жұбайларын, опырақтан, жақын жырағаттарын ұрықтарынан Біздердің жетеді ау өзіртіміз жетеді ақан жетінің аға шырықтаны жердің асықтың өбіл көр перісерінің абыл қабыл бауырлардың арқы адамзаттан тараған бүкіл әруақтардың ұрықтарына бақшы Ер абымыз Аллаға соқылған Құран нұрын мен нұрландыр әруақтардың жандарының жәннаттың қойындарына имен аттарында береке беріп тіріштерінде біл істеген білім істеген күнірі пақат еп кемшіліктерін кешім берген әттөбелерінен нұр қадамдарынан гүл жаудып мінгендерін пырақсы алдарын шырағат алдарын пейіс арттарын кейін сықылған нәсіп ете көріп Ер абымыз Аллаға қол жүріп атқан жамағаттың бүгінгі жасап атқан құлшылық зираттарымызға тілеген дұға тілектерімізді асыл ет дендерімізге саулық дерттерімізге шипа беріп оттарымыздың басына береке бірлік ынтымақтарымыз ұрпақтарымыздың аталарымыздың бауырларын туған туыс ағайындарын береке бірлік ынтымақтарын адасып жүргендердің ата жолдағы жолын айша анамыздың ақ тұмасына келуге нәсіп ет Я рамыз аллара біздерге білім істеген білмей істеген күнәра пақа деп кемшіліктерімізді кешірім беріп бір бірімізді алла тағала кешірімді қылуға мейірім шуағын беріп біздерге алла тағала махаббаттың дән жүректерімізге оларды ұрпақтарымызға мирас қылуға нәсіп ете көр Я рамыз аллаға біздердің желеп жеп тұрған ата бабаларымыздың қолдауымыздың малды қылып жанды қылып қатарларымыздың алып көрген күндеріміз алдағы көретін күндеріміз жарық етуге нәсіп ете көр рабинатинафизаллахбір Барлық зираттарда әулиенің басында емес, мына осы ерекше бұрын қуатты әруақтардың басында қобыздың үні қосылатындығында дауысқа. Мен соны ойлайтын болдым, неді қаяқтан болады? Мен тоқтатып тастаймын деп жұрттан ыңғайсыз ғой, мен бір өлең айтып жүрген сияқтымын деп қанша не қылсам да қайта керінше ол ерегісіп кетеді да мен басқаша шыға бастайды. Сосын шаршап қойдым тотам, бір ішімде біреу кіріп алған сияқты. Қалай осындай деген қобыз? Сосын кейіннен білдік, кейін оны өзіміз қасымыздағылар айтып отыр. Ой пәленатыға барып сондай оқыған кезде мен жақсы оқып алдым мана оқып алдым мынандай бір аян көрін деп сосын е бұл дұрыс екен ғой деп біз сөйтіп сөйтіп барып арнаулы сол енді қорқыт атаның басында үн қосылатын болды сондай сондай әулиелердің сондай сондай жерлерге біз арнаулы зираттайтын болдық сондай сол қобыз қосылған кезде біздің қасымыздағы міндетті түрде аққу сұңқар емес кез келген біздің арба кешімізден бастап бәрі көре бастайды да келді ата келді анандай айтып кетті мынау мынандай айтты кезінде көрді ғой біздің арамызға кіріп осында арамызда бір аққуымызде сонда бәрі сонда айтып жүретін да соны біз оны да түсінбедік бұл қалай неден пайда болады деп сөйтсек мынау бұл інжілмен байланысты жалпы бастың масиғы бастың тазаруы деген біздің мына әуелі екі қол ісіміздің тазару керек екі қол ісіміз тазармай біз басымыз ешқашанда тазармайды ана қолың қимылдаса адамның ойлану қабілеті басады сол ойлану қабілетіміз дұрысталған кезде барып біздің мына маңдай тағдырымыз қосылады маңдай тағдыр деген оймен байланысты ал біздің мына қолымыз ол ақылмен байланысты мінекей мына қолымыз біздің мына өнерімізбен бес қуатпен байланысты ал аяғымыз ақылмен байланысты аяқ негізі ақылмен сондықтан бізде қазақта ақылды кім ақылды әйелдер өйткені қазақта айтады жәннат деген әйелдің табанының астында дейді яғни табан жаңа етекті әйел етекті деген сөз ақыл деген сөз еркекке етек бас деген абай атамыз айтқан ол ақымақ деген сөз да міне осындай сондықтан мәшһүр жүсіп айтып өткен алла тағала ақылды мың түрін жаратты деген ақылдың ақылдың мың түрі бар екен абай атамыздың мыңмен жалғыз арпалысын сол мың қарсылығы бар ақылға күнә сол ақылдың мың түрін жаратты да оның 999-ын таратып берді деген енді ақыл қайда тұр ақыл осы міне біз ақылаулыға келдік барлық табиғатта жаратылыста бір бірімізде осындай жетпейтін сондықтан таратып берді да соның біреуін ғана алды да оны 10 бөлікке бөлді деген 10 бөлікке берді да соны оны әйелге берді деген сонда еркек ақымақ болып қалды ғой еркек рухтың
әйелге берді. Сонда біз ананың сүтінен нәр аламыз ғой. Біз ақылды ананың сүтінен бастап аламыз. Егер анамыз сүті дұрыс болмайтын болса, еркек қашанда ақымақ болады. Ананың сүті дұрыс болу үшін еркек оның әкесі дұрыс болу керек. Сонда ұлдың жақсы болу нағаштан дейтін мына сүтпен байланысты айтылады деген. Сүтті де енді біз енді сол ақылды неміз еркек. Еркекке ақылды Құдайдан сұрауды бұйырғанда, әйел өзінде ол ақылды бізді өсіп жеткізеді, анамыз тәрбиелейді, бірақ біз өсіп сол қалған біз білімменен ақылды іздеуіміз керек. Ақылды іздеу еркек күн. Ол қалай не? Біз дайын ақылды аламыз. Шешемізді сол ділі қалай болса, біз солай ақылды боламыз. Қазіргі мына жастардың осы жынданып осындай жасап жатқандарының бәріне әйелдердің азғанынан, шешелерінің осындай жамандығын олар көрсетіп жатыр да. Ал енді еркек қаяқтан ақылды? Еркек ой алады. Сондықтан мына елшілерді Құранда еркектерден ғана түсірдім дейтін себебі еркек ойлануға тән құбылыс мінекей. Мына бізде кейде қазақта бар ғой, орыс ойына келген істейді деп. Міне ойдан туады бүкіл мына біздің қазір өнеріміз шығарып жатқан мына деп жатқан. Сондықтан қазір ойдың екі түрі бар. Ол мына осы өнермен байланысты қаншама осы қарық жасау бәрі осы алда тұр ғой қару әлемде. Міне ойдың бейнесі сол. Енді ойдың тағы екінші жағы бар, ол мына іліммен байланысты. Іліммен байланысты ой қазақ қалпында тұр. Бізде біз ананы білмегенмен де біз бірақ біз ойланамыз. Малды да солай баққан аталарымыз ғылыммен. Ой деген ғылым мінекей. Соның үш түрі бар. Қызыл, сары, көк. Сондықтан қазақ не көк тәңірге табынған деген біз ойды тәңір дегенбіз. Міне алланың үні ғой ой деген. Соны тәңір деген. Біз көк тәңірге табынбыз, айтады ой біз басқа. Мінекей біз кезінде осы көк арқылы яғни өнімді меңгерген, ойшылдықты меңгерген халықпыз. Мінекей осы көкпен жалғанатын жерге қазақ мінекей. Міне көк тәңірге табыну деген амалымыз осы. Қазір өзімізден біз көкке жалғанып әрқайсымыз қоямыз. Ал сол енді сіздің ойларыңыз қуатты болсын, әйелдеріңіз ақылды болсын, келесі зиратқа қарай қалсайық.